Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге бір апта алдын тұздап қойған болатынмын. Тұз суға салып капусталарының барлығын. Енді соларды ащы қалампырмен қалай ары қарай тұздау керек екендігін қысқаша сіздерге көрсететін боламын. Видеоны жақсылап тамашалаңыздар. Соңына дейін менімен бірге болыңыздар. Ал кеттік. Ащы қалампырымызды осылай әрбір тұздалып тұрған капустамыздың арасына жағып-жағып аламыз да, сөйтеміз де оны жақсылап орап, келесі таза ыдысымызға салатын боламыз. Не үшін арасына жағып жатырмыз, не үшін орап салып жатырмыз, солай ол бір-біріне сіңуіне жақсы көмектеседі, және әр қайсын жеке-жеке арасына жағатын болсақ, тоже сіңуі тезірек тұздалуына, әдемі болып шығуына көмектеседі. Яғни корейский капустаны осылай тұздасаңыздар, осылай корейский салат әдемі болып шығады. Сондықтан осылай жасап көріңіздер міндетті түрде. Өте дәмді, прям корейский ресторанның салатын жегендей боласыздар. Менімен бірге, соңына дейін бірге болғандарыңызға рахмет. Каналыма тіркеліңіздер, күтемін сіздерді. Бұдан да басқа жаңа рецепттер болады. Сондықтан каналыма тіркеліп, қоңырау шалына басып қойсаңыздар, каждый раз жаңа видео шыққан кезде сіздерге шығып тұратын болады. Бірінші болып көретін боласыздар. Рахмет менімен бірге болғандарыңызға. Сау болыңыздар.